Ma sürüttüğü balanın ismi asıl jası 5'te. Tuğanından tañdayı jok. Koluna ustağanı jasandı tañdayı. Asıldın anasının sözünce balası sabi gününün mügedektik algan. Jasandı tañdaysız tamak ışı almaydı. Tilede oğınıksız tipte tınıs alıu da kıyın. Mornu men emes, ağzı men demalad eken. Bırak 2 jıldan beri ayak astı balanın mügedektik üçün berilen akşanı memleket toxtatıp tastapdı. Anası soğan güyünedi, kömek suraydı. Bul bala menim eki jağından jırıq bolıp tuuldu. Eki jağından jırıq. Tandayı jok bolıp tuuldu. Ozunda kadıngıdey jasandı tandaymen biz ay sayın ortodontka kep balanın plastigin 20 000 tenge austurup oturadı. Özümüzdin akşamızmen 5 жастағы асылға бір рет таңдайына ота жасалыпты. Алда тағы бір ота жасалу керек екен. Анасының айтуынша, ұлының жағдайы әлі жақсара қоймаған. Тіпті тексеру жүргізген Алматыдағы дәрігерлердің өзі баланы қарап, оған мүгедектік мәселесін шешу керек деген мына медициналық қорытындыны да жазып беріпті. Нормально аузы, таңдайы тігілген, жабық. Нормально тамақ шалады деп айтты бізге. Содан бізді инвалидтен шығарып тастады бұл баланы. Балам сөйлей алмайды, тамақты дұрыс іше алмайды, мұрны мен де дұрыс демала алмайды. Талдықорғандағы бізге жаңағы бермей жатыр ғой, осы баланы инвалидтен шығармай отыр ғой. Талдықорғандағы мамандар заң бойынша бірден мүгедектіктен шығарғанда шағымдану керек еді деп түсіндірді. Ал баланың анасы болса, Алматыдағы мамандарға қаратқаннан кейін ғана мүгедектік тиесілі екенін түсінген, бірақ нәтиже жоқ деп отыр. Асылдың анасының сөзінше, Сарқандағы мамандар Талдықорғанға, Талдықорғандағылар қайта Сарқанға сілтейді. Қайырбек Қасыл, Манарбекұлы деген бала келеді сіздерге ата-анасымен. Там өз комиссияларыңызбен қараңыздар сіздер. Егер бізге енді негіздеме тапсаңыздар, нет, повторный, повторный, иә. Егер негіздеме тапсаңыздар, енді формасын толтырасыздар. Толтырмасаңыздар, бұл кісілер бізге претензия айтып отыр да, сіздер неге қабылдамайсыздар? Осылайша телефон арқылы облыс орталығындағы жауапты маман Сарқан ауданына тапсырма берді. Шолпан Қойлыбаева асылды жетектеп 150 шақырымдық жерге үмітін арқалап қайта кетті. Самал Қабышева, Қанат Өмірәлинов, Информбюро, Алматы облысы.